Менің қызымның мектептегі бір күні. Менің қызым Әлия Молдағұлова атындағы номер 38 мектеп лицейінің екінші сынып оқушысы. Бұл мектепті таңдау себебіміз ең бастысы өзіміздің ауданда орналасқан және де білім деңгейі жағынан өте жоғары мектептердің қатарынан болғандықтан, осы мектепке даярлық сыныбынан бастап қуана-қуана орналастырған болатынмын. Балаларымыздың сапалы білім алуына мектепте барлық жағдай, жабдық барлығы жасалған. Және де қосымша деректер алу үшін мектеп жанынан кітапханада жұмыс жасап жатыр. Және де балаларымыздың денсаулығын тексеретіндей және де жақсы көңіл күймен спорт залда ойнай алатындай жағдайдың барлығы жасалған. Қызымның енді мектепте жақсы көңіл күймен келуі осы барлық жағдайлардың әсері деп санаймын. Сол бір күніміз, мөлдір сырымыз, естен кетпейтін мәңгі 11 жылымыз. Біздегі сенім, тәрбиең сенің, мектебім, алтын ұям менің. Партадан қол создық аспанға, жаңа өмір бастауға, жетеміз біз асқарға. Алдағы уақытта оқушыларымыз жақсы жетістіктермен қуанта берсін.